Хабарымыз жалғастырамыз. Жеке тұрғын үйінде жылу пештерін дұрыс қолдануды білесіз бе? Соңғы уақытта от жағу ережелерін дұрыс қолданбаудың кесірінен оқыс оқиғалар көп орын алуда. Осы жағдайдың алдын алу мақсатында төтеншеліктер қауіпсіздік рейдін өткізді. Жылу маусымы басталғалы жеке үйлерді өрт оқиғасы көбейген. Төтеншеліктер биылдың өзінде облыс бойынша 300-ден астам оқыс оқиға болғандығын айтады. Ал сол өрттен келген материалдық шығын 1 миллион теңгеден асқан. Ең өкініштісі 4 адам өрттен қаза болған. Сегодня мы взяли поселок Ленинский. Бүгін біз жер үйлер көп шоғырланған Ленинск кентіне келіп тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Сондай ақ тізімде тұрған әлеуметтік әлсіз отбасылардың пеш түтіктерін тазалап датчиктер орнатудамыз. Бұл шара жылу маусыма аяқталған кезеңімен жүретін болады. Өрт газ баллондарын дұрыс қолданбаудан да болады. Сондықтан бұл жағдайды да ескеру керек. Газ баллондарын дұрыс қолдануды пайдалану жұмыстары жабық кешендермен қатар көп қабатты үйлердің тұрғындарына да түсіндірілді. Департамент промышленной безопасности и жилищной инспекции мы проводим эти мероприятия. Өндірістік қауіпсіздік департаменті мен тұрғын үй инспекциясымен бірлесіп газ баллондарын қолдануға болмайтын аумақтарды анықтаудамыз. Сондай-ақ дұрыс пайдалану ережелерін түсіндірудеміз. Өрттің негізгі себептері пештерді дұрыс пайдаланбау дейтін мамандар. Үй иелерінің салақтығы мен қауіпсіздік ережелеріне бейжай қарауының соңы қайғылы оқиғаға әкелуі мүмкін. Пештің маңында отынды қалдыру, бензин сияқты сұйық отынды тамызға пайдалану да қауіпсіздік ережелеріне қайшы. Жанасыл Серікбол, Досымбек Тоғай, Ертіс ақпарат.